Ресей астанасы әнге бөленді. Себебі Мәскеуде халықаралық акапелла ән байқауы өтеді. Бұл өнер додасына аспаптың сүймелдеуінсіз ән шырқайтын кез келген өнер ұжымы өтініш бере алады. Осы байқау жарияланғаннан бастап әншілер қала көшелері, вокзал маңындағы алаңдар мен сауда орталықтарында ән шырқап жүр. Әуезі әнге біздің тілшімізде құлақ тұрып қайтты. Мұнда джаз, блю және басқа да стильдегі әндерді ести аласыз. Себебі бұл байқауды әншілерге қандай ән орындаймын десе де шектеу жоқ. Тек әншілер аспаптың сүймелдеуінсіз айтатындықтан әнді бар даусымен шырқау тиіс. Яғни акапелла айтады. Акапелла байқауына қатысу үшін бар өнерімді саламын. Дайындық үшін түрлі алаңдарды таңдадым. Адам қарасы аздау жер ыңғайлы. Жаңа Арбат алаңы желді болғандықтан аздап кедергілер болып жатыр. Ән байқауына Ресей қалаларымен қатар шет мемлекеттер, АқШ, Ұлыбритания, Сингапур, Италия, Франция елдерінен 100-ден астам өнер ұжымдары қатысуға өтініш білдірген. Есть возможность выйти в народ. Бұл байқау әншінің жанды дауысты ән шырқауына жақсы мүмкіндік. Әрі акапелла айту арқылы көрерменге бір табан жақындай түседі. Мы даем понять людям, что это... Акапелла бұл аспаптың сүймелдеуінсіз ән шырқау. Сондықтан біз кез келген адамға музыканың түрлі жанрында ән шырқау мүмкін екенін жеткізгіміз келеді. Әр әншінің орындауын қазылар алқасы бағалайды. Сәйкесінше өнерпазға қойылар талап та осал емес. Киген киімінен бастап биге икемдігі, ән жанрын дұрыс орындауы, әндердің сапасын сынға алады. Ал көрермендер ұнаған әншісіне сайт арқылы дауыс бере алады. Маған ұнады. Осындай ауа райында көңіл көтеретін әндерді тыңдап бір серпіліп қалдым. Ғажап орындаулар. Мұндай байқау жиі ұйымдастырылып тұрса екен деймін. Маған да ұнады. Келгеніме еш өкінбеймін. Құлақ құрышын қандыратын әндер айтылды. Байқау жеңімпазы тек 7 мамырда анықталады. Жүлде қоры 16 миллион рубльді құрап отыр. Сондықтан әншілер өнерін аяп қалмады. Талғатбек Абдығожаев, Айнұр Қуатқызы, Дана Нұржан, Хабар 24, Ресей.